Ұлы тауға шықтың ба, олар етін жедің бе деген аталы сөз бар. Олар демекші, олар етін жеген адамның денесі тазарып, ауру сырқаудан жазылады дейтін үлкендер. Олар биік таудың басын мекендейтін құс. Сорпасымен етін жеген адамның денсаулығының жақсарғаны туралы әңгімелер көп. Кейде дала дәрігерлері ем жасағанда өмірінде бір рет болса да олар етін жеген жемегенін сұрайды. Соған қарай ем жасайды. Бұл үрдіс қазір кейбір Моңғолия дәрігерлерінде де бар екен. Кезінде аталарымыз қылыш найзадан жараланып, еттері орылып кеткенде сағыз топырақтың үстіне от жағады екен. От күйдіріп қыздырған топырақты ыстықтай жараға сеуіп, басып күйдіреді. Сол кезде қан да тоқтайды. Сосын сол жерге үгітілген ұлар етін сеуіп тастайды және олардың майын жағады. Жара еш дақсыз жазылады екен.